Маңғыстау облысы, Ақтау қаласы, номері 25-ші жалпы білім беретін мектептің 5-ші А сынып оқушысы Баймембетова Шолпан. Мұқағали Мақатаев. Шыда, шыда. Шыда, шыда, шыдай түс, шыда тағы. Шыдамдыны мына өмір ұнатады. Үміттің құла ниі құла таңы, әйтеуір бір атады, бір атады. Өкінбе, өкпелеме бүгініңе, өмір, өмір, болмайды түңілуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып қақың бар жүгіруге. Түсінемін жаныңның ауырғанын, шыдадың ғой, шыдай түс дамылдағын. Иоктардың тәсілін қабылдағын, басқасына бас ұрып табынбағын. Шыда, шыда, шыдай түс, тағы шыда, тау құлатқан тасқынның ағысына, кір жуытпай кіршіксіз намысыңа, қарысуға болады алысуға.